Атырау футбол клубы негізгі құрамының ойыншылары Махамбет ауданына барды. Мақсат бұқаралық спорт түрін дамыту, жастарды спортқа баулу. Команда футболшылары жас спортшылармен кездесіп шеберлік сабағын өткізді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Облыстағы кәсіби спортқа бөлінген қаражаттың үнемделген тұсы бұқаралық спортқа жұмсалуда. Соның нәтижесінде Атырау спорт клубы облыстың аудандары мен тығыз байланыс орнатып, өздерінің филиалдарын да ашқан. Кәсіби ойыншылардың әр аудандағы спорт мектептерінің тәрбиеленушілеріне шеберлік сабағын өткізуі де ауыл жастарының футболға деген құлшынысын оятуда. Клубтың жергілікті және легионер ойыншылардан құралған негізгі құрамы аздаған дене қыздырудан кейін командаларға бөлініп, жолдастық кездесуге кірісті. Өзіміздің Атырау құрама командасы негізгі құрам, оны Махамбет ауданынан келген осы жастарымызға мастер-класс көрсетіп, осы мақсатымыз осы жастарымызды алдағы уақытта осы үлкен футбол арттыру және спортшылардың санын арттыру деп мақсатпен келдік. Енді қазір осы сезонымыз аяқталуға таяп қалды. 7 ойынымыз қалды. Осы 7 ойынның ішінде жақсы нәтиже көрсетіп, турнирлік таблицада жоғары жетістіктерге жетеміз деген сенімдеміз. Енді осы Махамбет ауданының әкімдігіне көп ризашылығымызды білдіреміз. Бұл жақсы ұйымдастырылып жатқан шара. Сол командамыздың атымыздан рахметімізді айтамыз. Шеберлік сабағына қатысқан Махамбет аудандық балалар жасөспірімдер спорт мектебінің тәрбиеленушілері команда ойыншыларына сұрақтарын қойып, өзара пікір алмасты. Солардың бірі Олжас Мирамұлы. Ала допты сергеткеніне 3 жылға жуықтаған спортшының аудан құрамасымен бірге жеткен жетістіктері де аз емес. Атыраудың кәсіпқой футболистерінің арасында өтіп жатқан мастер-классқа қатысқаныма өте қуаныштымын. Алдағы уақытта тағы да осындай мастер-класстар өтсе деп тілеймін. Мен осы Атырау футбол клубына үлкен рахметімді айтамын. Алдағы уақыттарда тағы да жаттығамыз деген ойдамын. Клуб директоры Қонысбай Шпанов аудан әкімдігіне кәде сый ретінде былғары допты тарту етсе, өз кезегінде әкімдік тарапынан сыйға сый ұсынылды. Жастарды спортпен айналысуға баулу, салауатты өмір салтын насихаттау және футбол танымалдылығын арттыру мақсатында ұйымдастырылған шара келешекте де жалғасын табады. Алдағы уақытта клуб басшылығы басқа да аудандарда орналасқан футбол орталығы филиалдарында шеберлік сабақтарын өткізуді жоспарлап отыр. Ахан Иглам, Қазбек Айтқалиев, Атырау арнасы, Махамбет ауданы.